талды органда кәсіпкерлер сауда орындарының сүрлеуге жаппай қарсылық білдіруде. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры банкрот деп танылған банктен ақшасын қайтара алмай отыр. Алматыда көп балалы отбасыларға тұрғын үйге субсидия беру ұсынылды. Армардақ тағайын тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Саудагерлер базарды көшеге айналдыруға қарсы, Талдықорғанда сауда орындарының сүрілетін естіген кәсіпкерлер жаппай наразылық танытуда. Жергілікті әкімдіктің хабарлауынша, Қабанбай Батыр көшесін кеңейту мақсатында 4 жолақты даңғыл салынбақ. Базардың орнына ағаштар егіліп, субұрқақ пен бассейн орнатылмақ. Осыған қатысты әкімдіктің жобалық сметалық құжаты дайын тұр. Алайда осы уақытқа дейін билік өкілдері тарапынан сатушыларға ескерту жасалмаған көрінеді. Осының салдарынан жүздеген астам адам жұмыссыз қалмақ. Жерде аптекамыз бар. Бізде 10-нан артық адам жұмыс жасайды. Енді өздеріңіз білесіздер, қазір басында өз несиесі жоқ адамдар жоқ қой. Бәрі несиелермен отыр. Қаншама адам қазір жұмыс табу қиын болып отыр осындай заманда. Қаншама адам жұмыспен отыр мысалы. Өзімізде мысалы егер осы здание сносқа кетсе, өзімізде жұмыссыз қалайық деп отырмыз. Тем более қазір кәсіпкерлікпен сондай конкуренция заманында оны енді ол құр бұзасап, ол мен мәселе проблема шешілді деп ойламаймын мен оны. Он полностью законенный. Бұл толықтай заңдастырылған, барлық құжаттар дұрыс. Қабанбай Батыр 45 көшесінде орналасқан ғимарат бізге тиесілі. Осы уақытқа дейін ешкім ескертіп айтқан жоқ, ешкім де келген жоқ. Балағаттағаны үшін темір тордан бірақ шықты. Қарамағындағы қызметкерлеріне күн көрсетпей, бас көздемей боқтаған медициналық мекеме басшысының орынбасары ақыры 5 күнге қамалды. Алматы облысы қан орталығы жетекшілерінің бірі Серік Абдразақов ақ халаттылардың арнамысын аяққа таптап, олармен тек боқтық сөзбен ғана сөйлеседі екен. Тіпті сотталушы ішімдікке сылқия тойып алып, әріптестерін былапыттың астына алатын кездер де болыпты. Орынбасардың боғауызынан әбден мезі болған дәрігерлер, медбекелер мен лаборанттар амалсыз тәртіп сақшыларына шағым түсіріпті. Әуелі шектен шыққан бастықтың үстінен бас дәрігерге арызданған, алайда басшы дәрігердің сөздеріне мән бермепті. Кейін медициналық персонал полицияға ұжымдық шағым түсірді. Сот тыңдалымы барысында орынбасарға қатысты мұндай жағдай алғаш рет болып отырмағандығы белгілі болды. Тіл мен жағына сүйінген Серік Абдразақов бұған дейін де бейәдеп қылық үшін 3 тәулікке қамалғаны анықталды. Суд постановил Абдразакова Серика Саменовича. Сот Абдразақов Серік Сәменұлын айыпты деп танып, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 434-ші бабы, 2-ші бөлімінде қарастырылған жазаға сай 5 тәулікке қамау туралы үкім шығарды. Хаттама толтыруда еткен бұзушылықтарды Талдықорған қалалық полиция басқармасының басшысы назарға алуы тиіс. Компетенс лицензиясынан айырылды. Өйткені сақтандыру компаниясы заңды өрескел бұзып, шетелге ақша шығарумен айналысқан. Ал компанияның басшылығы мұндай айыппен келіспей отыр. Бірін-бірі сотқа берген тараптардың уәжін тілшіміз Және Әбдібек тыңдап келді. Нарықта 10 жылға жуық жұмыс істеген компетент сақтандыру компаниясының жұмысын ұлттық банк бұған дейін 2 рет уақытша тоқтатқан болатын. Ал 31 қаңтар күні лицензиясынан айырып, компанияны күштеп тарату үшін сотқа шағым түсірген. Өйткені сақтандыру ұйымы бір жылда 33 рет заң бұзған, сондай ақ шетелге ақша шығарумен айналысқан. Было выявлено в рамках проверки. Тексеріс барысында күдікті келісім шарттар анықталды, яғни олар активтерді шетелге шығару үшін жасалған. Сақтандыру компаниясының шетелдегі серіктестері мұндай сыйақы алғандарын мойындамай отыр. Шығарылған қаражаттың көлемі компания активінің 1/3-ін құрайды. Алайда компания мұндай айыппен келіспейді. Айтуларынша, ұсақ түйек құқық бұзушылықтар кез келген қаржы ұйымында кездесе береді. Ал шетелге актив шығару деген айып шындыққа жанаспайды. Шетелге кетті деген ақша әлемдік тәжірибеге сай халықаралық ірі компанияларды қайта сақтандыруға жұмсалыпты. Сақтандыру компаниясынан актив шығару деген мүмкін емес. 7 миллион теңгеден жоғарғы келісім шарттарға қаржылық бақылаудан өтеді. Себептері есепке алынады. Біз 90 сайын ұлттық банкке есеп беріп отырамыз. Осы уақытқа дейін ұлттық банктің өкілі бізбен бірге жүріп, дерек қорымызды тексерді. Неге халықаралық компанияларда қайта сақтандыру шетелге ақша шығару болып есептеледі? Бұл қалыпты тәжірибе ғой. Ешқандай дәлелсіз компанияға айып тағылып отыр. Жанар Қалиеваның айтуынша, 24 қаңтарда ұлттық банкке ерікті түрде компанияны қайта құрылымдау туралы ескерту жасалған, яғни портфелін басқа сақтандыру компаниясына тапсырмақшы болыпты. Реттеуші алғашында келіскендей болғанмен, бір аптаның ішінде лицензиясын қайтарып алған.
По закону есть так называемая процедура, как она называется. Заң бойынша қайта құрылымдау кезінде компания лицензиясын өз еркімен қайтарып беріп, сақтандырушылармен жасалған келісім шарттарының уақыты біткенше жұмыс істей береді. Бірақ ұлттық банк компанияның көрсеткіштерінің жақсы екеніне қарамастан лицензияны қайтарып алды. Компания өз міндеттемелерін орындай алатын жағдай дейді. Закон предполагает лишение лицензии для компании. Заң бойынша, егер компанияның жағдайы өте нашар болса, активтер жетпесе, лицензиясынан айыруға болады. Сонда ғана ұлттық банктың араласуына болады. Біздің активтеріміз міндеттемелерімізден 3 есе асып тұр. Біз айына сақтандырушыларға 40-50 миллион теңгеге төлемдер жасайтын едік. Қазір бәрі тоқтап тұр. Қазір компанияның басшылығына ұлттық банктың өкілдері келген, сондықтан 50 мыңға жуық клиенті бар аталмыш компания сақтандыру төлемдерін жүргізіп жатқан жоқ. Компетенцияны күштеп тарату мәселесі сот шешімінен кейін белгілі болмақ. Ал жалғыз акционері Жанар Қалиева активтерін уайымдап, іскерлік абыройыма нұқсан келді деп шарасыз күйде отыр. Және Әбдібек Болатжақыпов, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан. Ал бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры Эксимбанкке құйған 765 миллион теңгені қайтара алмай отыр. 1 миллион 700 мыңға жуық құнды қағаздың құнын өндіріп алудың өзі екіталай көрінеді. Айта кету керек, акцияларды сатып алуға қордан ақша бөлінбеген, олар 2014 жылы барлық зейнетақы қорлары біріккенде, дәлірек айтсақ, олар Үміт және Астана қорымен бірге келген акциялар. Қор басшылығының айтуынша, ушығып келе жатқан жағдайды реттеу үшін банк кредиторларымен кездесулер өтіп жатыр. Қазіргі таңда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының портфелінде Эксимбанктен бөлек 122,9 миллиард теңгеге қазақстандық және 5,7 миллиард теңгеге шетелдік компаниялардың акциялары бар. Ал жуырда сатылған Цесна банктің зейнетақы қорында облигациялары жоқ болғанымен өзге құнды қағаздары бар. Олардың жалпы құны жыл басында 3 миллиард теңгеге тең болған дейді қор мамандары. Алматылық көп балалы аналардың проблемасы ескерусіз қалмайды. Шахар башысы Бауыржан Байбек бүгін қордаланған мәселені шешуге дайын екендігін жеткізді. Тіпті аналарды жағдайын жақсарту үшін нақты 5 бастама ұсынды. Ол қандай бастама? Алматылық аналардың одан жағдайы жақсара түсе ме? Бас ауруына айналған баспана мәселесін шешу үшін Бауыржан Байбек қандай тың тәсіл қолдануға шақырды? Әріптесім Әнуар Карбозов әңгімелейді. Осыдан тура 5 күн бұрын бас көтерген аналардың проблемасын 5 минутта шешіп бермесе де, жағдайды жақсарту үшін Бауыржан Байбек нақты 5 бастама ұсынды. Мемлекеттік жәрдемақы, тұрғылықты жер, әлеуметтік төлем, демеушілердің жәрдемі және жұмысқа орналастыру. Осы жүйені реттесек, жағдай жақсарады деді мегаполис мэрі. Ал бас ауруына айналған баспана мәселесінде Бауыржан Байбек тіпті тың идея ұсынуға тырысты. Қазір аудан әкімдерімен жүздесіп, әр аудандағы әлеуметтік аз қамтылған отбасылар туралы зерттеу жүргізіп жатырмыз. Олардың хабарлауынша келіп түскен өтініштердің басым бөлігі баспана мәселесіне арналған. Қазір пәтер алу үшін түрлі мемлекеттік бағдарламалар шықса да, олардың жарналары төмендетілсе де, көптеген отбасыларға бұл қиынға соғуда. Олар алғашқы жарнаның өзін төлей алмай отыр. Осы тұста 4 және одан да көп кәмелетке толмаған баласы бар отбасыларға алғашқы жарналарын субсидиялау туралы мәселені қарастырып, аталған проблеманы шешіп беруіміз керек. Сонымен қатар қала әкімі батыр аналарға психологиялық және заң саласында көмек көрсететін бақытты отбасы орталығын құруды тапсырды. Бұған қоса Алматыда көп балалы аналар үшін көп жұмыс орындары ашылуға жеткілігінде атап өтті. Ал олар төлейтін коммуналдық төлемдердің мөлшері қайта қарауға жіберілуі тиіс деді әкім. Коммуналдық төлемдерді көп балалы аналардың бас ауруына айналған. Жалпы төлемдер төленуі тиіс салалар көп. Сондықтан оларды азайтқан дұрыс. Олардың мөлшерін төмендетіп, көп балалы отбасыларға компенсациялық төлемдер беру керек. Ыстық және суық суды реттейтін құрылғыларды орнатуда оларға жеңілдік жасау керек. Осылай деп ойын ортаға салған Бауыржан Байбек қаланың кіріс шығысында айта кетті. Былтыр Алматы бюджетінің 50% немесе 200 миллиард теңгесі білім, денсаулық, әлеуметтік төлемдер, коммуналдық шығындарға жұмсалған. Балабақшаға бала орналастыруда жеңілдік болу үшін 18 миллиард теңге субсидия бөлініпті. Зейнеткерлер мен студенттердің жол жүру үшін 4 жылда 5 миллиард теңге қарастырылған. Ал көп балалы отбасыдан шыққан балалардың мектепте тегін тамақтануы және формаларына 800 миллион теңге қазынадан шыққан.
Уантарлық жағдай. Ал әкім ұсынған 5 бастама тек уәдемен ғана шектелмей, іш жүзінде жүзеге асат деп кәміл сенеміз дейді көпшілік. Әнуар Карбозов, Данияр Мүптекеев, Атамекен бизнес арнасы. Мәдениет саласындағы қызметкерлердің жалақысы ұлғаюы мүмкін. Бұл ең алдымен айлығы шайлығына әрең жететін мұражай қызметкерлеріне қатысты болмақ. Осы және өзге де жаңалығымен мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы бөлісті. Министр мәжіліске бұрын-соңды болмаған заңды таныстыруға келген. Тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау деп аталған құжаттың маңызы неде? Тілшіміз Жалғасинұлы тарқатады. Оланғайыр даламызда ұлы нысандар көп болса да, солар қажетті деңгейде зерттелмеуде. Оны мамандар да мойындауда. Себебін жіпке тізсек. Мәселен, бізде археологияға жауапты нақты бір орган жоқ. Құнды жәдігерлер, қасиетті жерлер, мәдениет және спорт министрлігіне қараса, археология институты білім және ғылым министрлігіне қарайды. Қазба жұмыстарына жауапты бұл екеуі ғана емес. Сонымен бірге археологияны жергілікті әкімшіліктерде өздері жүргізіп жатыр. Жеке азаматтарды айтпағанда. Сол үшін біз осы заңмен соны жүйеге келтіріп жатырмыз. Чтоб былайша айтқанда жауапкершілікте, мысалы жаңаға сонымен бірге мүмкіншілікте бір жерден болу керек. Бұл бір жағынан әркімге өз бетінше металл іздеу құрылғысымен қазба жұмыстарын жүргізуге рұқсат етілмес үшін жасалған. Лицензия да әркімге берілмейді. Ал ерікті археологтардың тобында кәсіби ғылыми қызметкерлердің болуы міндеттеледі. Жаңа заңда тіпті консервациялы ұғымы да енгізілген. Ол дегеніміз қазіргідей алтыны қазылып алынып, жері ашық аспан астында қазылған күйі жатпай, оқшауланып жабылады. Ал оны жаппаған адамдар жазаланатын болады. Себебі бір кездері осындай олқылықтан қазылып зерттелген сарайшық қаласын жоғалтып алғанбыз, деді министр. Ал ол үшін қаржы жергілікті мәслихаттан бөлінеттелінген болатын. Алайда депутаттар бұған наразылық танытты. Себебі жергілікті әкімдіктің шамасы ғылыми зерттеуді жүргізуге жетпейді, дейді. Қаражат бөлінеді, бірақ жаңа мәслихат деп атыр, бірақ ол мәслихат шешкенімен көп жерлерде теңді мәртебеде қаражат бөлінбейді. Сондықтан да ортақ мөлшердегі осы тарихи маңызды бар археологиялық табылған біздің орнасқан жаңа ғимараттар болсын. Бұл жерде ең бірінші өкілеттік министр тікелей бұл заңға жауап беретін министрлік жаңағы мәдениет министрі. Ал егер зерттеу барысында жерге қандай да бір зиян келтірілсе, немесе жердің меншікті иесі арызданса, әкімшілік жауап қалай шешіледі деген сұрақты Арыстанбек Мұхамедиұлы ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Ерлан Нысанбаевқа қарай бағыттап жіберді. Алайда вице-министр өзі жиналыста болғанмен ойы басқа жақта болғаны анық байқалып қалды. Бірінші сұрағыңызға рұқсат болса, бізде ауыл шаруашылық министрінің үлкен маманы отыр, Ерлан Нысанбаев, жер сақтау туралы. Ерлан Нұралыұлы, қосатын не бар сізде? Жалпы министр мырзаның айтқан қазіргі микрофонға жақын айтылған позициясын біз қолдаймыз, министрлік. Ол жалпы сіздің министерствоға қандай жақындығы бар ол сұрақтың? Жерді қорғау туралы болғасын, енді біз бәріміз жердің мәселесіне қатысты ғой. Кешім сұрақ. Но мен с удовольствием жауап берем. Әрине, біз осы... С удовольствием жауап бердіңіз. Әріптесіне бәрін мете жібердім. Сөйтсе, келген шығынды жердің меншік иесіне мемлекет өндіріп беру керек екен. Депутаттардың бірі осылайша бағзы заманның жәдігерлерін түгендесе, енді бірі кешегі ғасырдың ескерткіштері үшін алаңдады. Депутат Владислав Косарев, атамының басы қоқыста жатса, қалай тыныш ұйықтамақпын деп наразылық танытты. У нас какой-то ответственность моральная есть за сохранение памятников советского времени. Ведь нельзя же жить в городе, в котором памятник Владимира Ильича Ленина лежит в комхозе на свалке. А это есть Министерство культуры, которое несет ответственность за состояние культуры общества. В действительности вы правы. Был такой девиз: Ленин жил, Ленин жив и Ленин будет жить. И мы это, конечно, это. Так что вы можете спокойно посетить парк Сарыарқа и
Возложение на 22 апреля мы все должны быть там. Бәрі дұрыс қой. Десе де жұмысшының еңбегі еленбесе қайтпек керек. Музей қызметкерлерінің жалақысы аймақтарда 30-40 мың. Тіпті Астанадағы ұлттық мұражайдың өзінде сала мамандары 60-70 мың теңге айлық алады дегенді естіген министр еңбек ақының ұлғаятынын айтып қуантты. Бірақ музейлерге кіру билеті қымбаттамақ. Мамандардың айлықтарын көбейтуіміз керек. Сонда олар өздері қаражат таба бастағанда, әрине ол қаражаттарды өздерінің жұмыскерлерінен сыйақы ретінде кеңінен төлейді. Ең басы ол қаражаттың бір бөлігі сол музейдің ары қарай дамуына керек болады. Елімізде жалпы саны 25 мыңнан астам тарихи мәдени мұра мен 9 музей қорық бар екен. Алайда олардың мәртебелері әлі де нақтыланбаған. Ендігі күш-жігерімізді соларды зерттеу мен көздің қарашығындай қорғау үшін жұмсаймыз, дейді мамандар. Жалғас Сенолла, Виктор Жигерис, Атамекен Бизнес Арнасы. Ал ғылым саласының тасын өрге домалатуға заң кедергі. Дәлірек айтса, ғылым туралы заң мен ғылыми техникалық жұмыстардың нәтижелерін коммерциализациялау туралы заң бір-біріне қарама қайшы келеді. Салдарынан жас ғалымдар мемлекеттік байқаулар мен гранттардан құрғалуы мүмкін. Өйткені алғашқысына сәйкес үкімет қаржысына тек тіркелген ұйымдар ғана үміттене алады. Екіншісіне сай тіркелу қажет емес. Заңның осынау шикілігі онсыз да мешелгіде тұрған ғылым саласы үшін тұсау болуы мүмкін. Оның үстіне жаңалық ашып қана қоймай, оны өндіріске енгізіп табыс әкеле алатын жобаларға қаражат жетпей отырған көрінеді. Бүгін Астанадағы ғылым қорының төрағасы Әнуарбек Сұлтанғазин осындай шағым мен ұсыныстарын бір топ депутатқа жеткізді. Негізі мына қаржы қосылса, мына депутат тарапынан ондай ұсыныстар болып жатыр енді. Былай айтқанда біз ол жақсы болар еді, а негізі бізге енді сол барымызбен базар боламыз. Сосын тағы үшінші рет айтамын, негізі мынау қосымша салық төлейміз. Жоба басталып жатқанда бірінші ғана транштары еткенде қосымша салық төлене бастайды. Ол да мынау енді ғалымдар айтады, біз енді әлі ешқандай өнім шығарып жатқан жоқпыз, ешқандай не жасап жатқан жоқпыз, неге біз қосымша салық төлеуіміз керек деп. 2016 жылдан бері ғылым қорына 153 жоба келіп түссе, бүгінге дейін соның 6-ауы ғана мақсатына жетті. Ал биыл тағы 50-ге жуық ғылыми жаңалықты жетілдіріп өндіріске қоспақ. Оның бәріне қолда қалған 5,4 миллиард теңгені жеткізбек. Алайда бұл тым аз, дейді қордағылар. Президент жастарды математиканы сүйіп оқуға шақырды. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының екінші кезеңінің қорытындысымен танысып, еңбегімен дараланып шыққан азаматтардың бірлігімен жеке-жеке тілдесті. Айта кетсек, биыл екінші турға 2,5 мың жуық өтініш қабылданған, бірақ соның тек 29-ы жаңа есімдер шежіресіне кірді. Тақырыпта тілшіміз Құралай Пионер тарқатады. Қазақстанның сан түрлі саласында үздік еңбек етіп қатарластарының арасынан дараланып шыққан жастар. Соның ішінде 29-ның есімі енді Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының шежіресіне кірмек. Әрине, былтырдан бері қалыптасқан дәстүр бойынша үздіктер президенттің алдына шығып жеке танысуға мүмкіндік алды. Ендігі менің арманым өзімнің туған өлкем Еркінқала ауылында спорттық нысан салып, болашақ чемпиондарды тәрбиелеу. Сонымен қатар Жапония елі Токио қаласында өтетін жазғы паралимпиада ойындарында көк туымызды желбіретіп. Ержан жай ғана спортшы емес, жүзуден әлемнің үздіктері тізіміне кірген жігіт. Паралимпиада бойынша 4 дүркін әлем чемпионы. Ең бастысы қазақ балаларын жігерлендіріп, қандай жағдай болмасын өмір сүруге дәріптеп жүрген азамат. Небәрі 23 жастағы Назгүл Кенжетайда халықаралық аренада Қазақстан атын шығарып жүрген ару. Әскери тілші қыз Сириядағы соғыс алаңында жүрген, сондағы жағдайды өз көзімен көрген, көріп қана қоймай фотоға түсірген. Қазір оның таспалаған суреттері әлемге тараған. Өздеріңіз жақсы білесіздер, әлемде саяси, дипломатиялық, стратегиялық және тағы басқа себептерге байланысты көптеген қақтығыстар орын алып жатыр. Сол қақтығыстардың бірі таяу шығыстағы Сирия. 2014 жылдан бері, студенттік жылдарымдан бері осы мәселелерді жақыннан зерттеуді қолға алдым. Адамзаттың басына келген бұл проблеманы зерттеу арқылы теңізде бір тамшы сияқты болсам да әлемге, адамзатқа өз көмегім тисе екен дедім. Мен емес, мамандығым мені таңдады. Ақын қыз Мақпал Мұса Нұрсұлтан Назарбаевқа махаббат жайлы жазған өлеңін арнап оқып берді. Қайда мені бастайсың ғарышқама, досқа да айтпа сыр еді танысқа да,
Сағынышым сарғайған сағымдардай сен менен алыстама. Оттай шарпы бөтетін жалыныштен. Сағым бедің сарғайған сағынышпен. Жанарыңда жақыттай жасын ойнап. Бақыттың балын ішкем. Түрен тартқан тіршілік түріңіңде. Жалынды жастарға қарап, президентте шабыттанып отырды. Әдемі қалжыңға да ерік беріп жатты. Ең басты елбасы жастарды еңбек етуде талмауға шақырды. Әсіресе математикаға мектеп жастан бастап ден қоюға кеңес береді. Өйткені ғылым мен білімнің көзі жалпы өмірдің кілті арифметикадан құралған. Сондай-ақ тәуелсіздікті де қорғауға шақырды. Мақпалдың сөзінің бастағым келеді. Барлықтарың тәуелсіздіктің баласыңдар. Қазақстан тәуелсіз болмаса, мұндай жастар өсер, мұндай өспеспет екі талай нәрселе. Сондықтан барлығы тәуелсіздіктен басталады. Ата-бабамыз аңсаған, бабамыздың қаны мен ақ сүтімен келген тәуелсіздікті қолымызға алып, аяғынан тік тұрғызған ұрпақ біз. Бізді ары қарай жалғастыратын сендерсіздер. Енді 2019 жылдың жаңа есімі атанған бұл азаматтар ел аузында болмақ. Құралай Пионер, Виктор Джигирс, Атамекен бизнес арнасы. Тікелей эфирде басты жаңалықтар, әрі қарай көретіндеріңіз. Теміртау Астана бағытындағы ақылы жолдың құны бір аптаның ішінде 70 теңгеге қымбаттаған. 2020 жылға қарай өндіріс саласынан түскен табыс жариялы болып, салада ашықтық орнайды. Илон Маск Марс ғаламшарына ұшып бару үшін қанша қаржы керектігін айтты. Енді толығырақ, 2020 жылы қарай еліміздегі өндіріс орындарының табысы жалпыға жариялы болады. Осындай бастама көтерген азаматтық альянс өкілдері кен өндіруші саланың ашықтығын қамтамасыз етіп, оларға бірнеше талап қойып отыр. Өткені еліміз кен өндіру салаларындағы халықаралық ашықтық бастамасына мүше боп кірді. Соған сай өндіріс ошақтарының табысы жариялы болуы тиіс. Үкіметтік емес ұйым өкілдері егер бұл талап орындалмаса, кен орындарына айыппұл салуды көздейтін заң жобасын дайындамақ. Осылайша компанияның табысы ашық жарияланып, акция иелері туралы ақпараттың қолжетімді болғанын қалайды. Бүгін көтеріліп жатқан тақырып жалпы ашықтық мәселесі, дәл қазір Қазақстандағы жағдай қаншалықты ашық. Осы бұл бірінші жағынан өте маңызды, өйткені кен өндіруші саланың қазір дәл қазір қаншалықты салық төлеп жатыр, мемлекеттің бюджетіне жаңа ұлттық қорға қаншалықты табыс түсіріп жатыр және сол ішкі қаржы айналымдары қалай жұмсалып жатыр, қай салаға кетіп жатыр, оның ішінде жаңа салықтары бар, табыстары бар, одан бөлек жаңа әлеуметтік міндеттемелері бар, солар қалай орындалып жатыр. Соның барлығы қоғам үшін барлықты мәлімет ашық болу керек. Альянс өкілдерінің дерегінше елімізде 12 мыңнан аса өндіріс ошағы тіркелген, оның ішінде ең үлкен үлес тау-кен өнеркәсібіне түседі екен. Яғни табыстың 50% бюджетке бағытталады, ал темір мен түсті металдардың үлесі 5%-ға да жетпейді. Айта кетейік, 2017 жылы тау-кен саласының табысы 9,3%-ға өскенімен түсім 11 миллиард теңгені құраған. Сондай-ақ өндіруші сектордан ұлттық қорға келген салықтық түсім 2017 жылы 22 миллиард теңгенің шамасында ғана болған. Үкіметтік емес ұйым мүшелері дайындаған бастама жақын арада заң шығарушы органға ұсынылмақ. Елімізде негізгі капиталға салынған инвестициялар шамамен 645 миллиардты құрады. Бұл көрсеткіш былтырға қарағанда 2,5%-ға төмендеген. Инвестициялардың негізгі көздері шаруашылық субъектілерінің меншікті қаражаты болып отыр. Оның жалпы көлемі 604 миллиард теңгені құрайды. Қаңтарда көлік құралдары мен саймандарды сатып алуға және оларды күрделі жөндеуден өткізуге бағытталған инвестиция 6,4%-ға артқан. Инвестициялардың басым бөлігі кен өндіру кәсібіне салынған, оның көлемі 56,1%. Көлік және қоймалау салаларына салымдардың 8,7%-ы тиесілі. Ал 11,7%-ы жылжымайтын мүлікпен жасалатын операцияларға тартылған. Сонымен қатар ірі кәсіпорындардағы инвестиция көлемі шамамен 450 миллиард теңгеге жетті.
Ал Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы 10%-ға жуықтады. Бұл ел сыртқы сауда айналымындағы үлестің 5-тен 1-ін қамтиды. Бүгінде тауар айналымы 17 миллиард 600 миллион доллар. Өсім 7,12%. Теріскейдегі көршімізге жөнелткен экспорт 11,13%-ға көбейіпті. Бір жыл ішінде жалпы құны 5 миллиард доллардан аса тауар тасымалданған. Импорт көлемі 12,14 миллиард доллар. Көрсеткіш бір жылда 5,5%-ға өсіпті. Ресейдің Қазақстанның сыртқы сауда айналымындағы үлесі 18,16%. Өзгеде ақпараттар, Ресей Минск келісімін толық орындамайынша америкалық санкциялар күшін жоймайды. Одан құтылу үшін орыстар Қырымды Украинаға қайтару керек. Біріккен ұлттар ұйымындағы ақыштың тұрақты өкілінің орынбасары Джонатан Коэн осындай мәлімдеме жасады. Ол мәселені реттеу үшін Ресей Украина шиеленісін тоқтату керек деп санайды. Дегенмен Ресей Донбастағы жағдайға қатысы жоқ екенін бірнеше мәрте мәлімдеген. Қырым 5 жыл бұрын аймақтың референдум қорытындысы бойынша Ресейдің құрамына енді. Украина, Еуроодақ және ақыш оны мойындады. Ал Кремль болса, Қырымға қатысты мәселені жабық тақырып деп санайды. Трамп Қытаймен тездетіп келісім жасағысы келеді. Шыдамсыздана бастаған ол қажет болса оның мерзімін ауыстыруға дайын екенін айтты. Ақ үй жетекшісі Бейжіндегі делегацияның аса тиімді шешім қабылдайтынына сенеді. Трамп келісім жасалса ол тарихтағы ең ауқымды дүние болып саналатынын айтты. Егер тараптар өзара тіл табыса алмаса, онда 2 наурыздан бастап ақыш жалпы құны 200 миллиард доллар болатын тауардың баж салығын 25%-ға дейін көбейтеді. Әзірге Қытай импортының тарифі 10% көлемінде. Жалғастырамыз. Теміртау Астана бағытындағы ақылы жолдың құны бір аптаның ішінде 70 теңгеге қымбаттаған. Бағаның күн сайын құбылуы әсіресе кәсіпкерлер мен жиі қатынайтын көлік жүргізушілерін қатты алаңдатуда. Себебі жеті күн бұрын ғана бір мәрте қатынау үшін 150 теңгеден төлеп келген көлік иелері енді 220 теңгеге шығындануға мәжбүр. Ал тарифтің қалай есептелетінін ешкім түсіндірмейді. Сонымен қатар ақылы қызмет түріне ауысқалы бір айға да жетпеген жолдың жұмысына көпшіліктің көңілі толмайды. Түсініксіз белгіленген тарифтен бөлек, мұндағы кей терминалдар не қағаз, не тиын ақшаны қабылдамай әуреге салатын көрінеді. Салдарынан республикалық маңызы бар жолда көліктердің ұзын сонар кезегі пайда болады дейді жүргізушілер. Там, как бы сказать, терминал неудобный. Түсініксіз тариф, терминалдар өте ыңғайсыз, төмен орналасқан, маған ұнамайды. Ал қызмет көрсетуші Қазавтожол акционерлік қоғамының өкілдері болса, кептелістің жүйеде ақау шыққан күні ғана болған айтады. Сөздерінше қазір жағдай тұрақталған, ал жол ақысының күнде құбылатын бейне камералардың мемлекеттік нөмірлерді дұрыс оқымауынан болуы мүмкін деп түсіндірді. Жауапты мекеме мамандары мұндай олқылықтардың елімізде ең алғаш ашылған Алматы-Шучинск бағытындағы жолда да болғанын айтады. Бывает номера деформированные. Кей көліктердің мемлекеттік тіркеу нөмірлері тозған немесе оқуға мүмкін емес күйде болады. Сол себепті тариф әрқалай есептелуі мүмкін. Сұрақтар туындаса операторларды шақырып қызмет құнын сұрап алу керек. 500 мың доллары бар жиһанкездер Марсқа барып келе алады. Илон Маск кейін билеттің құнын 5 есе түсіретін айтты. SpaceX басшысының сөзіне сүйінсек, билет бағасы қалталылар үшін қымбат емес, дамыған ел азаматтары үшін қол жетімді. Қызыл ғаламшарда көргісі келетіндер мұндай мүмкіндіктен қапы қалмауы тиіс. Сапар 2022 жылға жоспарланған. That's going to dissipate a fair amount of the energy.